14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын. Тікелей эфирде түйін сөз, тізгінші Дүйсен Молдашұлы. Біз бүгін тікелей эфир барысында заңдағы кейбір өзгерістер жайында өздеріңізге нақтырақ түсіндіруге тырысатын боламыз. Нақтырақ айтатын болсақ, автоматтандырылған режимде кәсіптік қызметпен айналысу және біліктілік беру құқығына үміткер адамдарды аттестациядан өткізу жөніндегі пилоттық жобаның мән-жайы сіздерге жан-жақты түсіндірілетін болады. Тақырып аясында бүгін біз арнайы қонақ шақырдық. Бүгін бізде қонақта Жамбыл облысы әділет департаментінің басшысы Аңдасов Нұрғали Есіркеп Олы келіп отыр. Құрметті телекөрермен, біз алдағы 25 минутта тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Тақырып аясында көкейлеріңізде жүрген қандай да бір ой-пікір сұрақ болатын болса, осы телефон сіздерге қызмет көрсетуге дайын. Нұрғали Мырза, түйін сөзге қош келдіңіз. Енді осы бүгінгі тақырыпты арасында жаңа өзгерістер болып жатқаннан кейін халыққа түсіндіріп айта кетсеңіз, өз аузыңызбен автоматтандырылған режимде пилоттық жобаны жалпы кім, қашан, қандай жағдайда, қандай қажеттіліктен осы жоба, осы жүйе заңға енгізілді? Әңгімені осыдан бастайықшы. Рахмет, құрметті жерлестер. Мынау әділет департаментінің мен тоқтап өтсем жұмыстары бойынша, ол әділет департаментінің сіздің қызметкерлері бойынша бірінші коммерциялық емес ұйымдарды тіркеу және де құжаттарға апостил қою, сот әділдері бойынша жұмыс, сот әділдері бойынша нотариус және адвокаттар бойынша жұмыстарын сүйемін жүргізеді. Енді Қазақстандағы жүріп жатқан өзгерістер бойынша пилоттық жоба бұл сот орындаушыларды нотариустерге және де адвокаттарға және де эксперттерге және патент бойынша аттестацияны осы күнге дейін әділет департаменті жүргізбеген өздері. Яғни сіздердің құзырларыңызда болған? Бізде болған, иә, өзіміздің әділет департаментінде. Ол бағанағы бірінші, ол екі этапта тұрған. Бірінші заң бойынша, заңды біліктілігі бойынша, екінші практикалық жөнінде бағана комиссияның отырысында сұрақ жауаппен қаралатын болған. Енді бұл мәселеге еліміздің президентінің жолдамасы бойынша цифрлыға даму адам факторын болдырмаудың және де бұл жерде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша бұндай жолдамасын іске асыру бағытында әділет министрлігімен Қазақстанда 2023 жылы бұл факті бойынша, бұл бойынша үш облысқа, бағанағы Астана қаласы, Шымкент қаласы, Түркістан облысына пилот жоба енгізілген болатын. Бұл енгізілген себебі мынау мемлекеттік қызмет персоналын басқару жөніндегі ұлттық орталығымен тестілеу. Ол жерде бұл үш облыс 2023 жылы жұмыс істеп келді. Ол жерде әр азамат кімнің өзінің бағанағы адвокат нотариусалық лицензия алуға бағанағы тәжірибеден өткен біліктілігі бар азаматтар өзінің құжаттарын әділет департаментіне тапсырып, сол жерде 5 күн ішінде қарап азаматтарға сіз қай жерде тапсыруға болады, сол бойынша күн белгілейтін болған. Сол жерге барып, бағанағы ұлттық орталыққа барып, сол жерде бірінші бағанағы заң бойынша сұрақтар болады. 100 сұрақтың ішінде 70 жауап берсе бірінші этапта өтті, екінші ситуациялық сұрақтар болады. Ол жерде 12 сұрақ болады, бағаны 8-ін алсаң өттің деген, 4 сұрақ болады, бағанағы 8% алсаң өттің деген сөз. Сонымен өтетін болғанда өтіп келді осы күнге дейін. Ал енді бұл жобаны министрлік бұл созып 2024-тің 30 маусымына дейін созды да, бұны енді бүкіл облысқа, 20 облыстың бәріне берілді. Осы 24-ші жылдың 23-ші жылдың жылдың айынан бастап бұл жұмыс іске кірістік. Демек пилоттық жоба өзінің маңыздылығын растады ғой? Әрине. Осы бойынша бұның бір ең жақсысы, осы күнге дейін біз департамент өткен кезде бізде мысалы айтқанда 90-ны бір рет, 3 айда бір рет өтетін болғанбыз. 3 айда бір рет бағанағы нотариустың, адвокаттың, жеке сотының біздің әділет департаментіне өткізуге келгенбіз. Енді бұл жерде бұл адамдарға өте қолайлысы, азаматтар кез келген уақытта 3 ай күтпестен өзінің құжаттарын
Әлтебірін тапсырып, электронды тапсырып, ол өзі бұл мемлекеттік қызмет услугында тапсырып, 5 күн ішінде біздің комиссия қарап, құжаттардың барлығы толық болса, азаматқа 3 күн бұрын хабарлап, siz mesela o 3 günden kiyin tapsırasız osunda vaqtda deyip vaqt mezim aytıp o kişiye banağa tapsır azamatqa biz xat joldaymız. Osunda günün saat osun yerde osunda mekenjeyde barasız. Tüske deyin tüsken kiyin. So azamatlar barıp tapsırıp ötem alğan jaydayda ötemmagan jaydayda 10 günden kiyin qaytadan tapsırıp tapsırıp bu özü ıngaylı. 3 ay kutpayt. Al özünün bunlara jumbur jum sebeptermen keleme qalat kedim so kezde kelmey qalsa ertesine qaytadan qat tapsırıp қайтадан баруға құқықтары бар. Бұл өте ыңғайлы себебі осы бұл азаматтар жылдап, айлап күтпейтін осы мәселе. Бұл мәселе бойынша қазіргі таңда біз өзіміз күнделікті өткізіп отырмыз оның балаға ұлттық орталығында осындай өзгерістер қазір болып жатыр. Оның бәрі қазір осы айттым 30-шы маусымға дейін болады. 30 маусымнан кейін ары қарай жақсы балаға қолайлы болса бүкіл балаға уже осындай өзгерістер орын алады енді өзінің мәселе. Нұрғали Мырза, мен түсінгенім, демек осыдан бірнеше жыл бұрын бізге осы цифрлық жүйе енгізілген кезде, мынау үшінші адамның араласуы дейміз ғой, делдалдық жүйені жою үшін, адамдар бір-бірімен тікелей жаңағыдай байланысқа түспеу үшін осындай автоматтандырылған жүйе ойлап табылды. Бұл енді өз кезегінде өте тиімді, білімі бар кез келген азамат өте алады ғой былай келгенде. Ешқандай сіздердің мекемеге барып жатудың қажеті жоқ. Жақсы. Енді осы жаңағы жобаның қандай бағытын бізге қалай қандай мақсатта жүзеге асатындығында бір кішкене тартып айтып беріңіз, өйткені бізді көріп отқан осы бағытта тапсырам деп жүрген азаматтар болуы мүмкін, осыларға жан жақты ақпарат болып отырсын. Бұл бойынша енді бағанағы адвокат болу үшін, нотариус болу үшін де, жеке сот орындаушы болу үшін де өздерінің бағанағы нотариус бойынша бір жыл тәжірибе өтеді, екі жыл бағанағы заңдылық стажы бар адам, жоғары білім азамат бар бағанағы азаматтар бір жыл бағанағы тәжірибе өтіп қолына бағанағы қорытынды алғаннан кейін барып оны біз тапсыра береді бірінші. Екінші бағанағы ол адвокат коллега бойынша ол жерде бағанағы адвокат болу үшін ол жерде 6 ай өту керек. Ал жеке сот үшін ол 1 жыл өту керек тәжірибеде. Осының бәрі әр бағанағы палатаның әр коллеганың өзінің бағанағы пал жинесі бар бағанағы тәртіп нұсқасы бар, нұсқамен бірге сол болады. Енді әрбір азамат балам айтып өттім, әділет департаменті тапсырып құжаттарын бәрін электронды тапсырып оны бағана қарап 5 күннің ішінде біз ол кісінің бағана құжаттарын түгел болса біз ол кісіге айтамыз осындай күні сіз барасыз қатысасыз деп. Ол мекенжайын өте алмаған кезде или сол уақытқа бара алмаған өзінде қайтадан құжат тапсырып тағы да баруға болады. Ол өте ыңғайлы. Осындай өзгерістер болып жатыр. Бұл өзгерісті бағанада айтып кеттім ғой. Жақсы. Мынау енді өту тәртібін айтып бердіңіз. Енді осы пилоттық жоба аясында қандай мемлекеттік қызметтер қолжетімді болады? Осыны айтыңызшы бізге. Енді қазір мемлекеттік қызметтер бойынша айтып кеттім ғой. Мен осы сұрақтың аясын тағы да айтып кетсем бар ғой. Енді қазір бізде осы сұрақты ауқымдап, қазір бізде пилоттық жоба бар, робот деген. Бұл тек қана Тараз қаласында. Соның жаңалық, бұл Тараз қаласында. Тек қана Тараз қаласында. Бұл робот дегеніміз, айтып кетейін, халыққа түсінікті болсын. Себебі көрдің түсінбейді бұл. Робот бағанағы, бізде атқарушылық бағанағы, ішкі сот орындаушының бағанағы мәртебесі бойынша заңда бағанағы азаматтар егер өзінде айыппұл бойынша айыппұл болатын болса, бізде қазір пилот 10 айлық есептеу үшін 36 мың теңге дейін болса, оның бағанағы төлем сомасы мысалы сот орындаушыларға 25% өзінің бағанағы істеген қызметіне өзінің ақысы бар өзінің. Ол бағанағы үкіметтің қаулысын бекітілген 3%-ден 25%-ға деген мысалы. Сол жерде роботтың айтып кетейін, роботтың міндеті атқару құжаты бағанағы штрафтарға, бұл пилоттық қой, тек қана Жамбыл қаласында, Жамбыл облысының Тараз қаласында тек қана, бір тек осы жерде. Басқа жерде емес. Бұл осы әзірге тәжірибені өтіп жатыр. Пилот жоба. Бұл 2024-тің осы 17-ші қаңтардан бастап басталды. Бұл бойынша сот орындаушыға бағанағы енді біздің бағанағы жол полициясының айыппұлдар ғой. Оны сол түскен кезде автоматты түрде роботқа түседі. Робот бағанағы біздің базамен екеуі біріктірілген, интегрирелген адам орындаушыға түседі. Робот оны алады да бағанағы азаматтың борышкердің телефонын запрос етеді.
telefonu yığıp тұрғанбыз, телефоннан телефон бана SMS келеді. Бана хабарлама келеді, хабарлама келеді. Сіз осы банаға сіздің бана айып болуыңызды 5 күн үшін төлесеңіз, ешқандай банаға үстеме ақы, банаға жолдаушы ақысыз атқарушыда қысқарылады деп. 5 күн ішінде деп азаматтар келеді, азаматтар ашайды да қарайды. Оны қарап егер келсе төлейді. Төлегінде бана атробана ашасы түседі де банаға база автобус түсіп, сол жерде атқару құжаты автомат түрде қысқарылады. Болады. Егер келіспейтін болса, жазып кет, мен келіспеймін деп басады, уже келіп, ол автомат түрде атқарушы іс жүргізілу базасына түседі де, сол жерден барамамен сотанушы түседі. Сотанушы оны 3 күн ішінде қозғап, бана ары қарай өзінің жұмыс істейді банаға, банаға бана тоқтам қою, шотын запрос жасап, мысалы, сөйтіп бана сол жұмыс істей береді. Бұның бірде бір бұл пилоттың істеп жатқан себебі азаматтардың көбісі біз неге қарыз болдық, қарыздың үстінен неге ақша алады деген сондай бана халық назар туындайды. Соның салдарынан соны бана бермеу үшін банағы азаматтар өзінің банағы айыппұлдарын уақытын төлесе азаматтардың ешқандай үстеме ақы бана сотанушының қызметін алмас үшін осындай робот ойнатапты. Ол робот қазір жұмыс істеп жатыр қазір бана пилотты жобада. Егер пилот жобасы ары қарай бір нәтижесін беретін болса, ол басқа жерде жұмыс істейді. Ол өте ыңғайлы. Бұл бағанағы айтылады да жасаған интеллект деген. Жасаған интеллект адамның ешқандай қатысы жоқ, бөлек робот өзі алып қозғап өзі жұмысын істей береді ары қарай. Қазір байқасаңыз бізде көбінде мынау енді автокөлік тізгіндейтін жігіттер жақсы біледі. Көбінде жаңағы әртүрлі жылдамдықты арттырған кезде түрлі жағдайлар болады ғой, енді көбіне жылдамдыққа байланысты. Осында айыппұл салынған кезде осы Каспий жаңағы жүйесі арқылы бізге көбінде келіп жатады. Ол жерде де жаңағы өзіңіз айтылған дүниелер осы 5 күннің ішінде жаңағы 10 күннің ішінде осын төлеп тастасаң, осынша жартысына төленеді деген. Демек осындай цифрлық жүйе бұл бізге енгізілген бұл тиімді жүйе деп айтуға болады ғой. Иә, әрине, бұл жерде тоқтап кетейін сізге. Бұл анау егер өзіңіз білесіз, Каспийге келген кезде бана 50%-ға анаға жеңілдікпен төленеді ғой. Бұлар бана 50 күннен асқан бағанағы штраф айыппұлдар 50 күннен бағанағы жоғары 50 күннен өтіп кеткен солар түскен кезде тағы да оларға бағана жеңілдік беріп бағана ешқандай сотанушының ақысын төлеместен атқару құжатын қысқартудың бірде бір жүйесі деп айтуға болады. Сіз қазір айтып жатырсыз азаматтар жаңағы қабылдаса иә келіседі де келісемін деп жаңағыдай айыппұлын төлей береді немесе келіспеймін деп те не қылады деп енді жаңа тәжірибе басталып жатыр ғой енді кім өзінікін кінәлім деп есептейді келіспеймін дейтін жағдайлар жиі кездесе ме қазір осындай осы жаңағы басатындай мен келіспеймін деп қайтадан дәлелдеуге тырысатындар өздерін осы робот бойынша қазір бізде бар келіспейтіндер ол келіспеймін деді ол бағанағы автомат түрде базаға жібереді базадан сотанушыға ары қарай өзінің сотанушыға келіп бағанағыдай өзінің бағана келіспейтін жағдайға сотқа беретін де мәселе болады. Сотқа жүгінуге болады ғой. Әрине болады иә. Бірақ негізінде оның бәрі Қазақстанда бәрі айқын. Адамның машинасы болсын, автобус жүрген кезде бағана суреттері бар, бағанағы мемлекет нақты дәлелдер бар ғой, бәрі дәлелдер бар. Ешқандай қазіргі таңда біреудің сыртынан бағанағы айыппұл салу деген өте қазір ондай жоқ нәрсе айтуға болады ғой. Барлығы заң аясында, барлығы айқын ғой, барлығы. Енді азаматтар кейде өзі байқамай қалады, бірақ түбінде өзі көріп мойындап төлейтін. Қазір байқасаңыз біздің Тараз қаласында осы сергекті өте көп орнатып жатыр. Сергекке байланысты өте сұрақ көп. Жаңағыдай неге оны орнатады, оны біз істемей тұр екен десек, істеп тұр екен, айыппұл келіп жатыр деген сияқты осындай әртүрлі мынау интернет желісінде сұрақтар көп халықтан. Енді оңтайландырған іс жүргізу пилоттық жоба шеңберінде осы біздің білгіміз келіп отырғаны автоматтандырылған ақпараттық жүйесінің жұмыс алгоритмі мен жалпы жұмыс алгоритмі нені сипаттайды? Бір осыған тоқталайықшы қысқаша. Именно. Бұл онда оңтайландырылған деген сөзіміз, бұл жүйе бұл азаматтарға қолайлы. Азаматтарға оңай болсын деп айтылды. Мен айтып кеттім ғой. Азаматтардың бағанағы өзінің айыппұлынан артық сол бағанағы қаражатты ұстамаудың бір оңтайлығын нәтижесі. Бұл жоба. Бұл жобаны бана айтып кеттім өз сөзімде. Жоба егер бана өзінің жақсы нәтижесін беретін болса, бұл жоба бүкіл облыстарға және де тек қана 10% емес, бана 10% айтылған, одан да жоғары сомаларға да енгізетін болады.
Енді сіз қазір енді байқап отырсыздар ғой, пилоттық жоба деп айтып отырмыз Тараз қаласы бойынша. Оң өзгеріс береді деп ойлайсыз ба? Егер оң өзгеріс беретін болса, ары қарайғы жалғасы халық үшін, сіздер үшін жалпы осы қызмет көрсетіп отырған жүйе үшін тиімді болады деп айтуға болады ғой, иә? Қай жағынан қарасақ та. Енді әрине оны сондай болсын деп соны алдын алайық деп. Осы мақсатта істеріңіз. Иә, мақсатымыз деген оны банағы өзіміздің әділет министрлігінің қызметкерлердің осындай ойлап тапқан несі бұл бағанағы жасанды интеллекті, жасанды интеллект ғой. Егер бұл бағанағы іске асып кететін болса өте ыңғайлы. Себебі азаматтар өзінен бағанағы ақшасынан тағы да бағанағы үстеме ақы болсын төлемейді де, өзінің қанша штраф бағанағы айыппұлы бар, соны төлеп соны шектеледі уже. Сосын бағанағы халықтың бәрінің телефон бар ғой, да? Бәрінің ұялы телефон бар. Енді 90% айтып отырмын мысалы. Телефонға қандай бағанағы ақпарат келді, алдын аша оқып жолда. Оқып, қазір соны түсіндіріп жатырмыз. Мына кейін кезде бұл оқыңыздар. Себебі қазір көпті мына алаяқтар да бар мысалы, SMS келіп мысалы, мынаған кір деген сонда болдырмау үшін бізді түсіндіріп жатырмыз халыққа. Ол келген SMS-тің барлығы осы айыппұл бойынша сіздерге түсіндіреміз деп осындай түсіріп. Халықтың қазір көбісі түсініп отыр деп айтуға болады, бірақ оны уақыт керек. Себебі уақыт керек. Әр нәрсенің өзінің, әр жобаның өзінің бағанағы жақсы нәтиже беру үшін уақыт керек бар ғой. Сол уақыттың ішінде халық қабылдап жатыр әсін, бірақ жаңағыдай арагідік келіспейтін жағдайлар да кездесіп тұратын шығар, енді ел болғаннан кейін жұрт әрине, иә, бес ұзақ бірден бес жаңағыдай мен білген жоқ едім деген сияқты мәселелер көтеріліп тұрады ғой. Енді мына жерде көрерменнен бір сұрақ келген екен, осыны сізге оқып берейінші. Пилоттық жобаның негізінде 10 айлық есептік көрсеткішке дейін, яғни 36.920 теңгеден аспайтын әкімшілік айыппұлды өндіріп алу кезінде жеке сот орындаушысының қызмет ақысы қанша пайызды құрайды дейді. Бұл жерде бағанағы роботтан бөлек қой, енді робот бағанағы роботты келіспеген кезде сілтемені басады, келіспей басқан кезде бағанағы ол бағанағы хаттама бағанағы қаулысы бағанағы базаға түсіп, база біз бағанағы автоматты түрде алатып сотына жібереді. Сотына қозғайды, үш күнде қозғайды. Бағанағы 10 айлық есеп болса, менің ойымша 9000 көлеміндегі сотталушының өзінің бағанағы ақысын өндіруге міндетті жерде. Ол талап етуге міндетті. Осындай сумманы өзі бағанағы тағы да өзінің бағанағы 36000 болса, тағы 9000 деген болса, 45000 көлемінде сонда ақша төлеуге міндетті азаматтар. Нұрғали мырза, мына енді сіз келгеніңіз сұрағым келіп отыр. Мынау жаңағы әңгімені бастаған кезде біз айттық қой, осы автоматтандырылған жүйеде жаңағыдай тест тапсырып жатыр деген сияқты. Жалпы біздің өңірде қазіргі кезде осы адвокат боламын, нотариус боламын дейтін азаматтардан өтініш көп түсе ма? Жалпы осындай құқық қорғау саласында қызмет етуге деген біздің азаматтарымыздың құлшынысы қандай? Осы жайында бір ақпарат беріңізші бізге. Иә. Ол енді қазір қарасаңыз біздің облысымызда 245 адвокат бар. Адам санына қарасаңыз, кемінде 5000-ға шығады. Бір адамға бұл өте аз деген сөз. Өте аз дейсің бұл. Себебі мынау өте дамыған елдерде, Европалар елдерде оларда бір адамға мысалы 200-300-ден аспайды мысалы адвокат. Бір мысалы да. Бірде нотариус секретімізде, нотариус бізде 205 нотариус бар облысымызда. Енді 1,200,000-ден астам халқымыз бар, санаға нотариустердің. Сосын бар біз 200 деген бар, 200 көрсілдің. Заңгерлер. Заңгерлер, оларда 200. Жеке сот орындаушылар деген, оларда 95 адам бар бізде облысында. 95. Мысалы, былтыр мысалында 600 мыңға жуық бағанағы отражение болды. Әрқайсысында уже 5000-6000-ға дейін мысалы отражение болды. Өте ол көп. Сол үшін де біз бағанағы азаматтардың өзі құлжынысы бар. Себебі негізінде бір айтып кеткен бізде анау азаматтарға құқықтық деген көмек көрсету деген бар. Ол бойынша да біз былтырдың өзінде бізде 150 миллион бөлініп 15000 адамға құқықтық деген көмек көрсетілді. Оның өзі де біршама қаражат. Сол үшін де азаматтардың қазіргі таңда адвокат болғысы келетіндер, нотариус болғысы келетіндер жеке сот орындаушы өте көп, құлшыны өте көп. Азаматтар келіп жатыр, қатысып жатыр қазіргі таңда мысалы. Енді оның да өзінің бағанағы тәртібі бар, біліктілік адам мысалы, оның барлығын қазір компьютермен істейсің, оны өте азаматтарға өте ыңғайлы деп айтуға болады. Себебі қазіргі таңда өте құлшынысы өте көп айтуға болады. Мысалы былтыр санаған кезде жылына 10-15 адамға бізде көмек келіп жатыр, артып келіп жатыр мысалы да. Адвокаттың санында, нотариустың санында да жылдан жылға. Ол тағы артады деген ойымыз бар. Себебі азаматтардың қазір барлығы құқықтарын
sotta korgoo үчүн мына болсун казанда ол адвокат керек болмаса бандагы заңгер керек тектелген заң палатасында бурундар өзүн билесе бандагы ар бир азаматтын бандагы өзүнүн жогору билим болсо өзүнүн болсо катыса берет отка казанда ондай ондо жок казанда миндеттүү талаптар менен сай болуп анын да бир себеби балага билетти адвокаттар болсун билетти заңгерлер катысып азаматтардын укугун коргоого сондай бизде өзүңүздү билесиздер балага азаматтардын укугун заң аясында коргоо болуп табылады энди арине айтып атырсыз го биздин уулардын саны артып келе жатыр деп арине көңүл кубанады бирок бизде сан менен бирге сапа катар жүргөнүн каалайбыз го жалпы осы құқық қорғау саласы бойынша қызмет көрсетіп жүрген ол мейлі нотариус болсын мейлі ол қорғаушы болсын мейлі ол заңгер болсын ол кісілердің профессионалдық деңгейіне халықтың көңілі қаншалықты болады сіздерге осылардың қызметіне байланысты бір арыз шағыммен келетін жағдайлар бола ма әрине болады ол енді айтып кеттім ғой әр азаматтың өзінің бағанағы өзінің ойы бар кейде бағанағы адвокаттардың соттағы сөйлеген сөздері мына жазған бағанағы қағаздары кейде ұнамайтын болады ол бойынша да хатта келіп түседі бізге арыз шағым түседі оны біз арыз шағымды алып бағанағы өзім жамбыл облысының коллега адвокаттардың коллегасына біз жолдаймыз сол жерде өздері бағанағы арыз шағымды тексеріп сол жерде өзінің бағанағы комиссиясы бар ішіндегі өзінің құрамы сол жерде тексеріп адвокаттың бағанағы іс әрекеттеріне кандай иш аракет бана өзү адвокаттар го ошол жерде адвокаттардын баягы иш аракеттеринде бана заңсыздык болотун болсо жана да жумушуна немкурайлык алатын болсо ул жерде өзүнүн тартип комиссиясы бар тартип комиссиясы карайт эгер одан да баягы ауырлоо баягы салмакта баягы тез болсо ону уже министрлик менен баягы алты айга токтотууга болот жана баягы адвокаттын лицензиясын баягы шектөөгө баягы ондай аракеттер болот бирок быйылкы жылы 2023 жылы ондай аракет болгон жок тек гана тек баягы биз жолдондук ичинде көбүсүнүн азаматтардын арыз чагымдарын карап далилин таппады деп айтууга болот сосун баягы нотариустарга да түшөт ул жерде баягы көбүнесе нотариустардын баягы испан надписи дейбиз го аткаруулук жазба сол боюнча да баягы азаматтар көп келишпейди баягы бул менин карызым менин карызым эмес он баягы далилдесин деп ол хаттын баягы түшөт оны баягы карайбыз оны өзүбүз баягы бул адилет департаменти өзү баягы комиссия куруп оны баягы арызын тиркеп биз 10 күн ичинде баягы 10 жумуш күндүн ичинде жумушуна текшерүү жүргүзөбүз текшерүү да бар сосун барып текшерип ушул жерде эгер баягы заңбузуулук болотун болсо онун салмагына карайбыз мисалы салмагы эгер баягы 2-3 болотун болсо аны баягы министрликке жиберип 6 айга токтотууга болот болбосо лицензиясын кыскартууга жана де сосун биринчиси баягы палатага мына усунуш жиберип палата жиберип сол жерде комиссия карап бул жерде баягы өзүнүн баягы эскертүү баягы катаң сөгүс сосун соттонуучуларга да арыз өтө көп түшөт себеби билесиздер таяктын эки учу бар бул жерде бирөөнү өндүрсөң да түшөт өнүмсөң түшөт сол үчүн да соттонуучулардын да биз текшерүү жумуштарына мына жоспардан тыш текшеребиз жоспар текшериси бар жылына бир текшеретин бар ол баягы текшеребиз онун барып буйрук чыгарады онун баарын буйрукун бекитип тааныштырып бул жерде комиссия болот бул жерде палатанын мүчөсү болот онун жумушун баягы текшерип жумуштарын дагы кандай кемчиликтер болду сонун баарын да биз назар аударып баягы өзүн усунуш берип убакыт беребиз мисалы баягы келтирген баягы заңсыздыктар болсун иштерин жумуштар боюнча жумуш істесин деп бар го эгер баягы жумуштарында кетирилген баягы кателиктер ордуна келбесе онда уже баягы палата менен усунуш жиберип баягы эскертүү болсун баягы болмоса заң аясында тийиштүү чаралар чараларды колдонады же болмоса биз бааада айтып кеттим го өтө өрөс келип жататын болсо аны адилет департамент адилет министрлигине жиберип хат жолдоп усунуш жолдоп аны баягы токтотууга лицензиясын баягы 6 айга дейин оны усунушту биз беребиз бирок министрлик карайт го болмосо мына лицензияны айыруу тууралы бизге баягы усунуш берет сондай жумуштар жүрүп атат нургали мырза бизге берилген убакыт да өзүнүн мааресине жетти соңгу 1 минут гана убактыбыз калган экен жалпы бүгүнкү такырып аясында осы жаңы автоматтандырылган жүйөнү түшүнбөй жататын болсо сиздердин департамент ашык ол кісілерге жанагыдай кеңес берүүгө дайынбы осындай бир байланыш телефондоруңуз бар ма сиздерге кылай чыгалады бизде өзүбүздүн адилет департаментибиз өзүбүздүн сайтыбыз бар
Yani Facebook var, Instagram var mızılda. Alümetik jelde belsendisiz tur. Belsendimiz, on bärinde var. Yani telefon var, telefonda senin telefonları var. Sosun bizning saytın içinde bana kanda advokat kerek, kanda notarius kerek, jeng sonu kerek, bana zanger kerek, bärinin telefonları içinde var. Yani biz kündelikti azamattarda men bolsun, men orın basarlarım, bölüm başlarım kündelikti kegen alında bizde adalda alanımız, sujede kabıldaymız, sujede sunduruşum jürgizemiz var mı? Жақсы, рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге Нұрғали Мырза, рахмет. Бүгін біз осында автоматтандырылған жаңа пилоттық жобаға байланысты халыққа қажетті ақпаратты бердік деп есептейміз. Және оның ең бастысы халық үшін тиімді болуы алдағы уақытта осы ғой маңызды. Осы уақытта еңбектеріңіз жемісті болсын, рахмет сізге. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен түйінсіз өзінің апта басындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы ел аман, жұрт тыныш болсын ағайын.